Астана күні қарсаңда солтүстік Қазақстан облысының Антоновка ауылында стадион ашылды. Спорттық нысан жергілікті бюджет пен демеушілердің қаржысына жөнделген. Бұл салауатты өмір салтын серігеткен жастарға үлкен қуаныш болды. Өйткені жаңа алаңда аудандық Ақбидай спартакиадасы жалауын көтер. Жарысқа 14 ауылдық округтен жиналған 800-дей спортшы қатысты. Олар футбол, волейбол, теннис, шахмат, жүгіру секілді басқа да спорт түрлерінен бақ сынап өзара мықтыны анықтады. Сайыс қорытындысы бойынша жеңімпаздар марапатталып, облыстық жарыстарға жолдама алды. Жыл сайын стадиондар салынады. Ақбидайда қысқы өткенді, ойын өткенді, хоккейні коробкада салдар. Биыл дықта 6 коробка салынды, хоккейні коробка салынды. Биыл тағы 6 хоккейні коробка салайын деп отырмыз. Бүгінгі Айыртау ауданында 11017 сан кісі спортпен айналысады. Ол 28,5% спортпен айналысады біздің ауданда.